АКШ халқының бір бөлігі Дональд Трамптың президент болатынын әлі мойындамай отыр. Жалпы саны 100 мыңдай адам 3 күннен бері Трамп біздің президент емес деген ұранмен Лос-Анджелес, Окленд, Филадельфия, Денвер, Нью-Йорк, Вашингтон мен Портленд қалаларында жаппай наразылық білдіріп жатыр. Трамп кет, біз халықтың даусымыз, менің фюрерім емес, деген жазылары бар плакат ұстаған мыңдаған халық Нью-Йорк көшелеріне шықты. Қарсылық білдіріп жатқандар жаңа сайланған президент халықтың бостандығы мен азаматтық позициясына қауіп төндіреді деген ойда. Демонстранттардан қауіп тенген тәртіп сақшылары тіпті магнат тұратын Трамп Тауэр ғимаратын адам өтпейтінде етіп қоршап тастаған. Лос-Анджелес қаласының тұрғындары да наразылықтарын ашық білдірді. Бас көтергендердің көбі жастар. Митинг кейбір қалаларда бейбіт өткен жоқ. Портлендте жиналғандар тәртіп сақшыларына тас лақтырып, көліктердің терезелерін сындырып, қоқыс жәшіктерін өртеген. Полиция демонстранттарды тыныштандыру үшін рәзінге оқ пен көз жарқыратын газ пайдалануға мәжбүр болған. Билік мұндай бас көтерулер заңсыз екенін ескертіп, полиция ондаған адамды ұстап кеткен. Өз кезегінде Дональд Трамп бас көтергендерге өзіне қорқпауды әрі сайлау нәтижесін мойындауды сұрады. Сондай-ақ ол жылына 400 мың доллар көлеміндегі ақыш президентінің айлығын өзі үшін 1 долларға дейін төмендеткенін айтты. Себебі түсінікті, Трамп ақшаға мұқтаж емес. Forbes журналының мәліметі бойынша оның қаражаты 3,7 миллиард доллардан асады. Ләззат Ахметжан Аман, Информбюро 31-ші арна.